50 секундтық видео. Бұл жалпы киноның тарихы міне осы видеодан басталған. 1895 жылы ағайынды люмьерлер алғаш рет осы видеоны көпшіліктің алдына таныстырды. Бұл жалпы бүкіл кино тарихындағы алғашқы дүние. Тарихшылар бірақ осыны алғашқы деректі фильм деп баға береді. Сондықтан жалпы бірінші деректі фильм шықты ма, көркем фильм шықты ма деген кезде бірінші деректі фильм пайда болды деп айтады тарихшылар. Дегенмен оның анықтамасы ретінде ол кейін 26 жылы ғана бұл нәрселер деректі фильм деген атау алған, документary деген атау алған. Яғни ол қандай да бір құжатқа, қандай да шынайы нәрселерге негізделген оқиғалар. Тек қана оның жанрлары, түрлері кейіннен қалыптасты. Сіздердің қолдарыңызда жаңағы бар, қандай түрлері болуы мүмкін, субжанрлары қандай, сол жерден енді арғай оқып танысып, одан арғай интернеттен қарауларыңызға болады. Енді story және storytelling деген неге қойып тұрмыз? Неге мына жерде мысалы масканың суреті тұр, күлген адам мен жылаған адамның. Бұл жаңа айттық, басты талаптардың бірі ол эмоция тудыру. Әрине шынайылықтан ауытқымау және эмоция тудыру. Мысалға сіздер өмірде адамдарды көресіздер, бір адамның әңгімесі қызық болады. Екінші адам тура ол әңгімені айтса, дәл олай қызық болмайды. Ана бірінші адам, қызық қып айтқан адам ешқандай бір жаңа нәрсе қосқан жоқ. Тура соны айтып жатыр, бірақ оның әңгімесі еліп тыңдап қаласыз. Оны қанша ұзақ айтса да, ол жалықпауыңыз мүмкін. Ал екінші адам тура сол ақпаратты айтады, тіпті сол бір анекдоттың өзін ол айта алмауы мүмкін. Сол кезде бұл қандай нәрсе деген кезде бұл storytelling деген нәрсе. Storytelling деген ол қазір біз оны үлкен бір термин сияқты айтып жүргенмен, қарапайым ғана бұл әңгіме айту деген сөз. Әңгіме айта алу өнері. Storytellingтің жаңағы мақсаты біз айттық қой, эмоция тудыру. Неге эмоция маңызды? Әдебиет бәрінде ол сезімге әсер ету керек дейді. Сезімге әсер етпеген нәрсе, ол арғарай басқасын былай қойған кезде соңына дейін көруге де жетелемеуі мүмкін. Ал жаңағы әңгімені жасайтатын кісілерде сол сезімге әсер ететін нәрселер. Хук деген нәрсе, экспозиция деген нәрсе, жаңағыдай сюжеттік бұрылыстар, кульминация, оқиғаның шешімі деген нәрселер сол әңгіменің ішінде тұрғаннан кейін ол әңгіме қызық болады. Енді бізде деректі фильмдер жасаған кезде ешқандай нәрсені бұрмаламай отырып, тек қана сол элементтер дұрыс қолдану арқылы өзіміздің жасаған дүниемізді өтімді, қызықты, эмоционалды қылып жасауымызға болады екен. Оны қазір сценарий бөлімінде мен толықтырып айтып өтемін. Қазір мына ізденіс бұл кез келген өнім үшін өте маңызды. Research деген, ол сіз кітап жазсаңыз да, фильм түсірсеңіз де, оның ішінде біз айтып отырған деректі фильм жасаған кезде де әсіресе өте маңызды. Себебі деректі фильм ол деректерімен маңызды, оның ішінде бұрын көпшілікке жарияланбаған деректер арқылы ол тіпті де өзінің құн арттыра түседі. Сондықтан екі нәрсе, біріншіден құнды ақпарат, екіншіден жаңа біз айтқандай оны дұрыс жеткізе алу. Және жаңағы ізденудің тағы бір маңыздылығы, бұл жерде сіз сізге үлкен бір кеңістік ашылады. Яғни ақпаратыңыз толық болған кезде сіз оны қалай беремін, қандай бір қиял жаңағы әлеміңізге өзіңізді сәйкестендірем деген сияқты сұрақтар тумайды. Мысалға, сіздің ақпаратыңыз көп болған кезде сіз оны ешкімге ұқсамайтын қылып жасай алуға үлкен мүмкіндігіңіз болады. Ал егер сіз шектеулі ақпаратпен, бірақ тағы да ешқандай қайталанбайтын дүние жасаймын десеңіз, сіз өзіңізді өзіңіз қинайсыз және ол сіз ойлағандай дүние шықпайды. Үшіншіден, жаңағы жазу мамандарында көп кездесетін нәрсе writer's block деген нәрсе бар. Жазушының, шығармашылық адамның блогы деген нәрсе бар. Сіздер кейде ақпаратты ашып алып, бір сағат бойы бетіне телміріп, бір сөйлем жаза алмай отыратын нәрсе таныс болатын шығар сіздерге. Ол мақала жазғанда да, кино сценарий жазғанда да, деректі фильмге дайындалған кезде де өте таныс жағдай. Бұны writer's block деп айтады негізі. Ол барлық мықтылардың, классиктерге де тән, профессионалдарға да тән бір құбылыс. Бұны қалай шығамын деп адамдар әртүрлі нәрселерге, кеңестерге жүгінеді. Бірақ соның ең үлкен бір себебі ол
lack of information дейді. Жеткілікті дәрежеде ақпараттың болмауы. Сондықтан оған шығудың жолы сізде жеткілікті дәрежеде ақпарат алу. Енді бұл ізденіс қандай сатылардан тұрады? Бұл жерден ол да өте қарапайым: интернет, кітап және баспасөз, адамдар, сосын және мұрағаттық отбасылық видеолар. Бұл да былай қарапайым көрінгенмен қысқаша айтып өтейін өзімнің тәжірибемді. Ең алдымен енді интернетке кіресіз да сол тақырып бойынша іздейсіз. Google'дан қарайсыз, YouTube'дан қарайсіз, бір мақалалар іздейсіз. Сөйтіп сізде базалық білім қалыптасады. Енді екінші сатысы, бізде бүкіл кітаптар, бүкіл мақалалар интернетте жоқ. Сондықтан сіз кітапханаға барасыз да міндетті түрде электронды каталогқа енгізіп, кілт сөздер арқылы әртүрлі кілт сөздер арқылы енгізіп отырып, сол тақырыпта жазылған зерттеулердің, кітаптардың, мақалалардың тізімін табасыз. Сөйтіп ол кітаптарды аласыз да шетінен оқисыз. Интернеттен қарағанда да, кітаптан қарағанда да бір шарт бар: ол кездескен құнды ақпараттың барлығын қағазға жазып алып отыру керек. Менің кеңесім, мүмкін болса қолмен қағазға, блокнотқа жазыңыз, немесе компьютерге теріңіз. Өйткені бұл да шығармашылық процестің бір бөлігі. Ол сіз копи-паст көшіріп алу оңай, немесе скриншот жасай салу. Ертең оны таппай қаласыз, және ол сіздің миыңызда жаңа бір информация деген екі ақпараттың қақтығысынан үшінші бір креатив ой туады ғой. Сондықтан сол нәрсе сіздің миыңызда жүріп бастау үшін сіз ана ақпараттардың бәрін жазып отыруыңыз керек. Сонда мен сіздерге гарантия беремін, міндетті түрде сіз көшіріп жазып отқан кезде мына ақпаратты былай берсе болады екен, мына ақпаратты креативті жолмен былай ұсынса болады екен деген сияқты сіздің ойыңыз ары қарай тереңдете түседі. Және кітап баспасөз қараған кезде Википедия әдісін, мен оны өзім ойлап тапқан сөзім, қолдану керек. Ол жерде қалай? Мысалға сіз бір нені оқып отырсыз, бір адам кездеседі. Сіз ол адам туралы да зерттеп кетіңіз. Оқып отырсыз, басқа бір мақала кездеседі. Сіз ол мақаланы тауып алыңыз. Өйткені Википедияда сіз оқып жатқан кезде бір не жанып тұрады, сосын ссылкаға кіресіз ғой. Сол сияқты соны өмірде пайдаланыңыз. Ол да біз былай неден өткен өте. Өйткені біз нені жасаған кезде Абай жолы деген фильм, ол көп дерекке құрылған нәрсе дүние болған. Сол жерде мысалға көп адамдармен кездесті, көптеген интернетте мақалалар қараған кезде мен алдына бірыңғай деректер шыға берді да. Бірақ бір жерден естідім, Мұхтар жолы, Дүкенбай Досжанов Мұхтар жолы деген несін білем енді. Сөйтіп Мұхтар жолын тауып алдым, ол көп жерде жоқ екен, кітапханадан тауып алдым. Мұхтар жолын қарап отқан кезде соның ішінде Гүлнар Омарханқызы деген кісінің аты кездесті. Ол Мұхтар Әуезовтің жаңағы несі, ағасының қызы, қолында тұрып оқыған. Гүлнардың Мұхтар аға деген кітап жазғанын білдім содан. Сөйтіп ол Мұхтар аға деген кітапты тауып алдым. Ол да бір сирек қорды екен, көп данамен шықпаған. Ол Мұхтар ағаны оқып отқан кезде Данабике Байқадамова деген кісіге жолықтым. Сөйтсем Данабике Байқадамова Мұхтар Әуезовтің жаңағы терімшісі болған. Мұхтар Әуезов Абай жолын айтып отырады. Абайлар бала шәкірт 3 күндік жолдың соңғы күніне барын салды деп айтып отырады. Ана кісі жазып отырады. Сол Мұхтар Әуезовтың қасында жүріп, мен білетін Әуезов деген кітап жазған екен. Бұл кітапта таралмай қалған, кәдімгі еш жерде жоқ. Ол кітапты тауып алған кезде мен үлкен бір неге жолықтым. Өйткені біз әйгілі адамдардың өмірін зерттеген кезде өмір баянын қараймыз, оның шығармашылық өмірін қараймыз. Оның жеке өмірінде қалай болды, әйелдермен қарым-қатынасы қалай болды, бұрынғы әйелдері қандай, бұрынғы балаларымен мысалға Мұғаммед екеуінің біраз 13 жыл бойы араласпай кеткен, өзінің қызымен, өзінің ағасымен араласпай кеткен, өзінің ағасы Қытайға барып келген үшін ертең мына жақтан қауіп төнбесін деп ағасын үйге кіргізбей қойған деген сияқты сәттер сол кітаптан шықты. Ол бір интернетте Google ашқан кезде шыға салатын ақпарат емес. Сондықтан осындай тәсілге жүгінсеңіздер, бұл сіздің аңыздан үлкен бір мүмкіндіктер, үлкен бір креативті мүмкіндіктер ашады. Одан кейін тағы бір нәрсе, ол адамдармен. Сіз жаңағы база білім қалыптасты ғой сізде. Кімнен сұхбат алуға болады, кіммен сөйлесуге болады, кімнен сұрауға болады. Сол кезде ары қарай сіз адамдармен барып, және осыған дейін жинаған тәжірибеңізбен адамдармен емін-еркін сөйлесе аласыз. Одан өзіңізге керекті ақпаратты ала аласыз, оның айтқан әрбір сөзін түсіне аласыз. Адамдармен жұмыс істеуге бір осылардың бәрін қамтитын бір мысал, мен Арман Әлменбет деген досым бар. Сол Мәншүк Мәметова туралы деректі фильм жасаған кезде мындай өзінің бір ақпарат несімен бөлісті тәжірибесімен. Мен Мереке Құлкенов деген кісінің қазір Жазушылар одағының төрағасы болды ғой. Сол кісінің ертеректе жазған Мәншүк деген мақаласын
кездестірдім дейді да кітапханадан. Сосын соны оқып едім, керемет ана жерде өте әсер жағынан да, ақпарат жағынан да. Сосын енді Мереке ағаға хабарласып, сұхбатқа барып едім, ол кісі ұмытып қалып дейді. Адамдар енді ұмытады ғой, енді 20 жыл бұрын жазған нәрсесі болуы мүмкін, өзін жазғанын ұмытады. Сол кезде естественно мен білем ол мақаланы дейді. Сосын аға мына жерін былай айтыңызшы, мына мақалада мындай ойды айттыңыз ғой, соны айтыңызшы деп отырып, жаңағы өйткені сценарийге Мереке Құлкенов осы ойды айтады деп мен алдын ала былай жобалап алғам дейді да. Сөйтіп сол Мереке Құлкеновтен сөйтіп нені алдым дейді. Ол есесіне өте күшті спикер болды, сол фильмнің өте күшті бөлігінің бірі болды дейді. Былай қарап тұрсаңыз, бұл да бір өте қарапайым нәрсе, бірақ көп жағдайда біз бұны қолдана бермейміз. Одан кейінгі мұрағаттық отбасылық видеолар, бұл да қазіргі кезеңде өте маңызды, себебі қазір қандай да бір тақырыпты, мысалға сіз бір жеке тұлға туралы жасауыңыз мүмкін, немесе жол апаттары туралы деректі фильм жасауыңыз мүмкін, немесе қандай болуы мүмкін, мүмкін болашақта қанттар туралы жасауларыңыз мүмкін, білмеймін, әртүрлі тақырыптарда алдыларыңа шығуы мүмкін ғой. Сол кезде ең үлкен бір нәрсе ол телефонға түсірілген, кезіндегі видеокамераларға түсірілген, видиктерге түсірілген, тіпті сол кездегі бір тойлардың да видеолары болса да, бәрін жинауға тырысу керек. Және оны бір жерге жинап қою керек, және міндетті түрде бәрін қарап шығу керек. Өйткені оның ішінде не бір керекті ақпарат болады, немесе керекті бір үзінді болады. Соған сәйкес сіз алдағы уақытта сұхбаттарыңызға сұрақ әзірлейсіз. Соған сәйкес бір арнайы түсірілімдер жасайсыз, арнайы жерлерге барасыз. Міне мынау 20 жыл бұрын осы жерде осындай шара өткен екен, қазіргі көрінісі міне осындай деген сияқты нәрселерде. Бұл визуал нәрсе ғой. Деректі фильм деген ол ең алдымен визуал. Фильмдерде, деректі фильм болсын, көркем фильм болсын, айтпа, көрсет деген қағида ол бірінші орында тұрады. Сондықтан ол көрсету мақсатында осы отбасылық жаңағы немесе каналдарда болуы мүмкін, мемлекеттік архивтерде болуы мүмкін видеоларды қатты індете зерттеп іздеу керек, және оның бәрін міндетті түрде көріп шығу керек. Мына жерде мен жаңағы гендерлік не жіберіп қойыппын адамдар дегенге, сондықтан мындай қыздарды да қостым. Енді сценарийге байланысты енді айтатын нәрсе өте көп. Сценарий қазір мамандар айтып жатыр, жаңа сторителлинг дедік қой. Сценарий сол сторителлингтің негіздеріне жүгінеді. Яғни сіз бір нәрсені жақсылап айтып беру үшін сценарий жазылады. Әсіресе енді көркем фильмде ол басынан аяғына дейін сценарий толық қамтылады. Ал деректі фильмде сол драматургия элементтерін қолдану өте маңызды. Қазіргі трендте оны қолданады. Мен қазір бірінші мысалдар келтірем. Онсыз сіздің фильміңіз тек қана бір өмірдің бір кесінділері болуы мүмкін. Өмірдің кесінділері ол дұрыс жақсы емес деген сөз емес, бірақ сіз ол өмірдің кесінділерін, жаңа айттым ғой, өтімді қылып беру үшін ол жерде структура деген нәрсе бар, хук деген нәрсе бар, саспенс деген нәрсе бар. Мына жерде тұр, міне кейіпкер, қақтығыс деген нәрсе бар, тәуекел деген нәрсе бар. Осылардан хабардар болған жақсы. Деректі фильмнің өзіне осы құралдардан хабардар болсаңыз, сіз бір ақпаратты басқаша қылып беруге мүмкіндік ашады. Оны қазір мен жеке тоқталып өтемін. Қазір енді кестеде өтейік, мына кейбір мәселелер, мысалы дайындық препродакшн кезеңі, бұл жерде қандай команда болады, қанша камерамен түсіреміз, мысалы сұхбатты 3 камерамен түсіреміз бе, 1 камерамен түсіреміз бе, қандай камера пайдаланамыз деген сияқты, оны сіздің хабардар болғаныңыз жақсы. Егер журналист әдетте деректі фильмнің авторы болғаннан кейін ол техникалық жағынан да хабардар болып, ұсыныс айта алғаны жақсы. Сондықтан жаңағы команда кім, қайда түсіреміз, қашан түсіреміз, кіммен түсіреміз, олармен келісілді ма, нақты жаңағы нені қайдан аламыз деген сияқты. Өйткені шығармашылық процеске ең үлкен кедергі болатын нәрсе ол сол дайындықтың әлсіздеу болуы. Сіз түсіріп жатқан жерде біреу келіп, күзетші келіп, мына жерде түсіруге болмайды, рұқсатың қайда деп бытышын шығаруы мүмкін, немесе бүкіл команданың барып тұрған кезде адамның телефон көтермей қоюы мүмкін, немесе жаңағы командадағы адам мен бүгін басқа жаққа кетіп бара жатыр едім, ертерек мен білмей қалдым деген сияқты нәрселер болмау үшін осы дайындық кезеңінде бәрін өте жақсы пысықтап, дайындық кезеңіне өте көп уақыт арнау керек. Енді түсірілімде өзі негізінен
сұхбаттар түсіріледі. Одан кейін B-roll деген нәрсе бар, арнайы түсірілімдер бар, архив материалдары бар. Осылардың бәрін қамту керек. Біріншіден сұхбат қалай алынады? Ол туралы да қазір қысқаша бір кеңестерімді беріп өтейін. Сұхбат бұл деректі фильмдердің түсірілімдегі маңызды элементтердің бірі, өйткені ол сіздің өніміңіздің негізгі костягі, негізгі мазмұны. Егер сізде ойлаңыз, ешқандай сұхбат болмаса, сіз аштық туралы деректі фильм қалай жасайсыз, соғыс туралы деректі фильмді қалай жасайсыз, оны өзіңіз айтып бермейсіз, немесе бір дайын нәрсені оқып бермейсіз қой. Ол сол не куәгерлердің, эксперттердің, немесе бір қандай да бір кейіпкерлердің жеке экспириенстерінен, жеке тәжірибелерінен, сезімдерінен тұратын нәрсе. Сондықтан сұхбат беруші адамды дұрыс таңдау және одан керекті ақпаратты дұрыс алу ол өте маңызды бөлік. Сондықтан бұған мұқият көңіл бөлу керек. Бұл жерде жаңағы сұхбаттан бұрын деген нәрсе бар. Сұхбаттан бұрын енді дайындалып баратын нәрсе түсінікті, бірақ бір ескеретін нәрселер бар. Спикермен, жаңағы сұхбат беруші адаммен қарым-қатынасты о бастан дұрыс құру керек. Бұл да жаңағы дұрыс қарым-қатынас құрмау, дұрыс коммуникация жасамау, ол ертең сіздің шығармашылық процесіңізге, жаңа мен айтқандай Хадишаға былай отыр деген кезде кейбір кісілер болады, қозғалаңдаршы мен дейтін адамдар болады. Ал бұл айтып отырған визуал нәрсе, сондықтан ол не айтса болды деген сөз емес, оның фоны маңызды, жарық маңызды. Мына жерде дыбыс дұрыс емес екен, мына жерде тоңазытқыш сөндіруге бола ма деген сияқты нәрселердің бәрінде ол сұхбат берушінің жүйкесіне тиеді. Сондықтан сіз алдын ала оны емдеп дұрыс қарым-қатынас жасауыңыз керек. Тіпті хабарласатын уақытты да дұрыс таңдай білу керек. Не өте ерте емес, өте кеш емес. Біз ана кеште де айтып жатыр, мысалы неде оқыған кезде біз енді агенттермен жұмыс істеу бар ғой. Мысалға Голливудта сенің өз агентің болу керек. Ол агент табу үшін сен бір сценарийді қабылдатуың керек. Сондықтан жаңағыдай бір компанияларға хабарласқан кезде, агенттерге хабарласқан кезде қай уақыт ыңғайлы дегенге дейін олар қарастырып, кеңес ретінде, сабақ ретінде өтеді. Сол жерде айтады да, көп былай бақылаулардан өткен нәрсе, тексерістен өткен нәрсе кешкі сағат 5-тердің кезі дейді да, өйткені адамдар ол кезде былай негізгі жұмыстары аяқталып, қазір 1 сағаттан кейін қайтамын деп қағаздарын реттестіріп, сөйтіп отырған кезінде сен хабарласасың, сол кезде сені толығырақ тыңдайды дейді. Ал таңертең жиналыс болуы мүмкін, түсте тамақ ішіп отыруы мүмкін, немесе кешке жақын көлікте кетіп баратуы мүмкін. Осындай кішкене нәрселерге дейін есептеп барып, немесе қазіргі кезде андай заманауи өзгерді, мысалға WhatsApp-ына толыққанды жазып жіберіп, дұрыстап мәтінді жазып жіберіп барып, ары қарай хабарласып, өзіңіздің кәсіби маман екеніңізді және осы тақырыпты жақсы білетініңізді және ол экспертті де жақсы білетініңізді көрсетуіңіз керек. Аға, атыңызды айтып бересіз бе, аға, сіз қандай кітап жаздыңыз деген сұрақтар ол мүлде кереғар, мүлде істеуге болмайтын нәрсе. Сондықтан бұл мен енді жаңалықтарда, басқа жедел нәрселерде мүмкін әртүрлі нюанстар болуы мүмкін, бірақ мынандай деректі фильм, үлкен жобаларға дайындалған кезде осы нәрселерді мұқият ескеру керек. Одан кейін сұхбат кезінде де көп ескеретін нәрселер бар. Оның біріншісі, сұхбат алмастан бұрын контактіге келіп, адамды кішкене қыздыру керек. Жарық қойылып жатады, жаңағыда келіп жатасыз, сол кезде хал жағдайын сұрау, ол өз-өзінен түсінікті нәрсе. Жалпы осы тақырыпқа өзіңіздің де бір біліміңіздің бар екенін көрсетіп, қызығушылығыңыздың бар екенін көрсетіп, бұл тақырыптың сіз үшін маңызды екенін, қоғам үшін маңызды екенін сездіріп, бұл жай бір жоба емес, жақсы жоба болайын деп жатқан адамның көңіліне сондай нәрселерді қалдыру керек. Одан кейін сұхбат алып жатқан кезде, мына жерде мен қағазыма қарап жүрейін, кейбір нәрселерді ұмытып кетпеу үшін. Сұхбат алып жатқан кезде де өте бір былай қарағанда өте қарапайым, бірақ ескеруі тиіс бір дүниелер бар. Ол мысалға біз өзіміздің де көп аузымызды күйген нәрсе, мысалға міндетті түрде камераға жаздырып алыңыз. Өзіңіздің аты жөніңізді, жаңағы қызметіңізді деген сияқты. Өйткені сіз басқаша көріп тұрғанмен ол адам өзін басқаша таныстыруы мүмкін. Мысалы, Сәкен Қалымов деген әнші бар, ол кісіні Қалымов деп жіберсеңіз, ол кісі бұл қан-талқан ашылады. Себебі мен қазір жақсылық ұлымын дейді. Сендер 10 жыл болды мен жақсылық ұлымын, неге Қалымов деп айта бересіңдер дейді. Сол сияқты бұл қарапайым мысал, бірақ үлкен лауазымды кісілер болуы мүмкін, өзін басқаша таныстырғысы келуі мүмкін.
Сондықтан аты жөніңізді айтыңыз деп, және оны екі дерек көзге, екі неге сақтап алу керек. Бірінші камераға жазылды, екіншіден өзіңіз қағазға жазып алыңыз. Өйткені ол ертең монтаждың кезінде сіз ана видеолардың бәрін ақтарып отпай, өзіңіздің қағазыңыздан қарайсыз. Одан кейін мынандай иә жоқ деген сұрақтар, жауап беретін сұрақтар қоймау керек, қысқа жауап беретін сұрақтар қоймау керек. Сіздің бұл іспен айналысып жүргеніңізде қанша жыл болды деген сияқты сұрақтар қойсаңыз, ол айтады 15 жыл болды дейді. Сіз жақсы жауап алдым ғой деп кетесіз, бірақ ертең монтажға барған кезде тек қана 15 жыл деген ғана не тұр да, сіз оны қалай пайдаланасыз? Өзіңіздің даусыңызды естіліп тұрғаны, ол сіздің стилистикаңызды бұзуы мүмкін, немесе әдетте журналистте микрофон болмайды, сондықтан ол бумға жазылуы мүмкін, ол сіздің көркемдік неңізге нұқсан келтіреді. Сондықтан керек ақпаратты кейде андай болады, қысылатын кездер болады, адам бір нәрсені толық айтпайды, құрап айтады, бірақ сіз осыны толық айтса деген сол кезде, аға жаңа бұнда нәрсе айттыңыз, осыны бір бас-аяқ жинап бір айтып жіберіңізші, маған осы керек десеңіз, ол айтып береді. Мен бұл салаға 15 жыл бұрын келіп, ол кезде бұл сала деген енді ашар еді, біз енді сол тым нәрсеге келіп деген сияқты бір сөзін, бұл сіздің көріңіз, сіздің кіріспеңіз үшін өте маңызды сөйлем болуы мүмкін да. Сіз ол сөйлемі жоқ, сіз оны ЗКТ-ға қосам дейсіз, басқа дейсіз, сөйтіп сіздің ана бір тұтастығыңыздан айырыласыз. Сондықтан деректі фильмдерде қайталатып айтқызып алу, сөйлем ойын жинақтатып жіберу, аузына кейбір өз айтып тұрған сөздер жинақтап салып беру деген сияқты нәрсе, ол оған әбден орын бар. Ол нәрсеге істету үшін сіз жаңа айттым ғой, басындағы қарым-қатынасыңыз дұрыс болу керек. Басында ауыртпа деп айтпау керек сізге. Одан кейін адам сізге дұрыс жауап беру үшін үнемі сіз сол жерде болуыңыз керек. Яғни сол жерде деген кезде мен енді адаммен жаңағыдай көзіне қарап, бүкіл әңгімесін тыңдап, айтқан сөзінің бәріне жаңағыдай не беруіңіз керек. Мақұлдап, немесе таңғалып. Деректі фильмдер көбінесе бір ағымдағы нәрсе болмайды ғой. Деректі фильмдер бір әсерлі дүниелер болады, бір историялар, оқиғалар болады. Сондықтан ол жерде эмоция жаңағы, ол адамды эмоциямен айту үшін сізде эмоциямен тыңдауыңыз керек. Телефон шықлап келесі сұрақ қарап кету, немесе камераға қарау, операторға бірдеңе деу, жаңағындай басқа нәрсеге алаңдап отыру, WhatsApp-қа қарап келесі адамға жауап беру деген сияқты нәрселер, ол 100% сіздің жаңағындай кері не алуыңызға себеп болып қалуы мүмкін. Сондықтан be present дейді да, дәл сол жерде бол, және ана сұрақ аяқтаса екен, келесі сұрақ қойса екен деген емес. Осы сұрақтың ішінен тағы не алам деген немен жұмыс істеу керек та, стратегиямен. Өйткені ол сол кездерде бізге өте қиын болды деп қоя салуы мүмкін. Сол жерде нақтырақ айтыңызшы, не қиын болды сонда деген сияқты сұрақ қоя алуыңыз керек. Ал сіз басқа нәрсе ойлап отырып, одан кейінгі басқа бір келесі адам туралы сұрақ қойып кетсеңіз, ол сіз керек мәліметті, керек ақпаратты, керек эмоцияны ала алмайсыз. Одан кейін тағы бір қызық не? Көп жерде кездесетін кеңес, паузалардан қорықпау керек дейді. Деректі фильмдерде паузаларға көбірек орын беру керек. Яғни сіз сұрақ қойдыңыз, спикер жауап берді. Мысалға, сіз қаңтар оқиғасы кезінде қайда болдыңыз деді. Қаңтар оқиғасы кезінде біз үйде қамалып, ешқайда шықпай отырып, далада оқтар атылып жатты деді. Сол кезде сіз пауза, ол қаңтар емес, кез келген нәрсеге байланысты. Пауза ұстап, сөзін аяқтаған кезде пауза ұстаңыз. Асықпаңыз келесі сұраққа. Сол кезде ол тағы бір нәрсе айтады, жаңа бір нәрсе айтады. Немесе ақпарат айтпаса да соған өзінің қатысын айтады, соған өзінің эмоциясын айтады. Немесе сол тып-тыныш паузаның өзі ертең сізде монтажда керек болуы мүмкін. Ол жерге сіз музыка қоясыз, немесе кадрда баяулатасыз, немесе үнсіздік бір нәрсе бересіз. Сол кезде андай люфттар монтажда өте маңызды. Сөздердің арасын кесу, сол жағынан, мен практикалық жағынан айтып отырмын да. Сондықтан паузалардан қорықпаңыздар және адамның сөзін бөлмеңіздер. Егер біреу сөйлеп жатқан кезде сөзін бөліп кеткен болсаңыз, кесірін сұрап қайтадан қайталатып алыңыз. Өйткені ертең ол да монтажда сізге үлкен кесірін тигізеді. Сөйлесіп болғаннан кейін сосын тағы не қалып кетті деген сұрақтар қойыңыз. Тағы не айтқыңыз келеді, айтқыңыз келетін нәрселер бар ма, біз білмейтін нәрселер бар ма деп сол нәрселердің барлығын сұрап алғаныңыз абзал. Енді бір нәрсе, сұхбат кезінде кейбір ноуттар, кейбір нәрселерді түртіп алудың артықшылығы жоқ. Ол неге дейсіз ба?
кейбіреулер телефонға жазып отырады, ол да қате. Өйткені телефон деген нәрсе бізде ассоциация ол басқа нәрсемен. Телефон ешқашан блокнотпен ассоциация бермейді. Сондықтан қолыңызда қалам қағазбен мүмкін дегенше жаңағы әңгімені бөлмейтіндей қылып біреу айтуы мүмкін, менің бала кезімдегі күнделіктерінің бәрі сақталу деуі мүмкін да. Сіз осы жерде соны жазып қоясыз. Неге дейсіз? Өйткені сұхбат біткеннен кейін айтасыз, сіз сақталу деп айтып едіңіз ғой күнделіктеріңіз, көрсек бола ма деп айтасыз. Ал оны жазып алсаңыз ұмытып кетуіңіз мүмкін, сол күйі қалады, ертең қарап сол күнделікті түсіріп алуымыз керек еді. Ол мына жерде күшті не болар еді деген сияқты. Ол күнделік кәдімгі өзінің әсер күнделіктері мүмкін, немесе мектеп кезіндегі күнделіктері болуы мүмкін. Олардың барлығы да өте маңызды детальдар. Сондықтан немесе жаңағы кішкентай кезімізде біздің шешеміз жаңағы бір жерді қазып бір істейтін бір қиын бір эксклюзив бірдеңелер айтуы мүмкін да, немесе жарықпен жаңағы мультиктер қойып беретін қолмен деген сияқты нәрселер айтуы мүмкін. Сіз оны жазасыз да ертең соған бір арнайы түсірілімдер жасау мүмкін. Оған қазір арнайы түсірілімдер деген кезде тоқталамыз. Сондықтан ақпараттың барлығы да бұл жерде маңызды, үлкен кішісі болмайды. Сол ноуттарды тіркеп алуды ұмытпау керек. Жаңағы қосымша сұрақтар, мысалға менде бір-екі рет сондай мысалдар болды. Bir спортшыны түсірдік. Ол спортшы, енді спорт деген қалай? Спорт көбінесе бірыңғай болады ғой бізде. Я, мен деген күшті неттім, мақсатым олимпиадада жеңу, немесе мақсатым үлкен жарыста, халықаралық жарыста жеңу. Сол үшін аянбай еңбек етеміз, ұлттың болашағы, бірдеңе деген сияқты сөздер айтады, иә. Бір әңгіменің кезінде, мен кішкентай кезімде мамам айтатын, мен үлкен телевизорда көресіздер деп айтатынмын деп бір не айтты да, бір әңгіме айтып қалды да. Сосын неге сен балалардың бәрі өйтіп айтпайды ғой деп арай кішкене қазбалаған кезде ол баланың бала кездегі несі шықты да. Мен ол әкесіз өскен екен. Сосын кішкене буллинг көрген екен. Сосын бір ішінде сондай не пайда болған екен да, мен кейін дәлелдеймін деген. Оны ол айтты. Сол кезде ана историяда басқаша жан пайда болды. Яғни біз ол адамға оның жеңіске жетуіне тіпті де не бола түстік. Өйткені біз адамды біріншіден таныдық, ішінен таныдық, бір жақынымыз сияқты болды. Екіншіден, мына сол бір есесін қайтарса екен, ол жай ғана о жердегі жеңістен жеткен кездегі бір сыйақы емес о жерде. Мына таразының басында оның үлкен бала кездегі бір жарасы жатыр. Сондықтан соны жеңгені бізге маңызды да. Сондай нәрселерді байқап ала алу керек. Және соны тиісті жеріне қоя білген маңызды да бұл жерде. Енді бір техникалық талаптар болады. Не түсірудің? Біздің жаңа көшір. Қазір мысалға мына видеоны көшірейін сіздерге. Не болды? Дауыс қайда кетті? Ал? Бірінші шәкірттерінің бірі осы Ержан Бауырман. Кішкентайынан көріп болысты. Көрдіңіздер, бірінші нұсқаны. Сондай болды, Бақияров істеп жатқанында. Бірінші шәкірттерінің бірі осы Ержан Бауырман. 10 жылдан бері өзінің бапкердің, өзімен бірге кішкентайынан қолында өсті. Сіздерге қай нұсқа ұнап? Сіз жоқ, көрермен болсаңыз қайсы нұсқаны таңдайсыз? Екі нұсқа тұр, қайсыны таңдайтын едіңіз? Ау? Көрермен болсам біріншісін таңдар едім. Соны көріп шығармаңыз соңына дейін? Ау? Неге екі? Себебі звук жерде андайша қызығып көресті, ал мына жерде андай артық дыбыстар бар. Мынада әдемі ғой бір кадр несі қойылған, мынандай кашесі бар, бәрі оқылып тұр. Мына жерде кесіліп қалған. Дұрыс. Деректі фильмде дауыс өте маңызды. Сондықтан дауысқа біз кейде бір звукач деп қараймыз ғой, оператор деп ойбай дейміз да, бірақ звукачтарға. Бірақ деректі фильмнің, деректі фильм емес, жалпы бүкіл осындай медиа өнімдердің дыбысына ол видеодан кем қарамау керек. Тіпті видеодан артық қарау керек, себебі мынаны сіз көрсете аласыз, біреу көріп шыға алады мынаны. Мынаны
2 минуттан кейін сіз дым қызық емес сізге мынау. Желдің дауысы шығып тұр, ортасында дауысы өшіп қалып жатыр. Ол үнемі кездесетін нәрсе, петличка дұрыс тағылмаса, киімнің ішін қажаса, немесе даже бумға жаза саламыз, петличка керек емес деген жағдайларда мынандай видеомен келесіз, бұл сізге ештеңеге жарамайды мына нәрсе сізге. Мынаны бір кішкене өңдеп алуға болады, кішкене кадр тартуға болады, черный-белый қылып қоясыз ары кеткен кезде. Әйтеуір бұның көрермені болады. Сондықтан дауыс деген нәрсе ол өте маңызды, осыған қатты мән беру керек. Тіпті елдарымызда құр дыбыспен-ақ мысалға үлкен бір оқиғаларды айтып беріп жатыр, видеосыз. Ал сіз дыбыссыз құр видеомен ол үшін шебер өте түсірілген, соған арнайы түсірілген нәрсе болмаса, мынандай күнделікті дүниелерді құр дыбыссыз сізге ешқандай бір қызық не әкелмеуі мүмкін. Сондықтан дыбыстың маңыздылығын түсініңіздер. Екінші, кадр өлшемдері деген нәрсе бар. Оны да енді біліп жүргендеріңіз абзал. Жаңағыдай ірі план, мысалы мына жерде міне мынау жалпы экстрим уайт-шот өте ірі план, адам толық несін алып тұр. Одан кейін орташа ірі план, жалпы план, орташа жалпы план, сосын орта план, сосын medium close-up дейді, орташа ірі план, мынау ірі план, сосын extreme close-up, өте ірі план. Интервьюда болсын, басқа видеоларда болсын, осындай сіздерде таңдаулардың болғаны дұрыс. Ол монтаж үшінде, жаңағыдай визуалды дұрыс қабылдану үшінде, ертең сіздерде әртүрлі таңдаулардың болу үшінде осы дүниелерді жаңағыдай жоқ дегенде сіз білсеңіз, операторға ескертесіз, андай алдық па, деталь алайық, көзін түсірейік деген сияқты нәрселерді ескертіп отырасыз. Өйткені операторлардың барлығы да бірдей тәжірибелі болмауы мүмкін. Мынау соның жаңағы өмірдегі мысалы. Енді кейбір журналистер болады. Мысалға, мына екеуінің қайсысын сіз көргіңіз келеді? Мынау ма? Мынау ма? Осы ма? Мынаны көргіңіз келетін бе еді? Жақсы. Мынау мен? Бұл енді жеке бір талған мәселесі шығар, бірақ жалпы мамандар мына осы вариантпен мына вариантты дұрыс деп айтады. Дұрыс деген кезде қалай сізге ол егер таңдау болмаған жағдайда. Мен қазір ол бағана біз съемка жасадық қой, сол бойынша тағы түсіндіремін. Оны жеке келеміз оған. Одан кейін кадр өлшемдері, объект және фон, объект және камера. Қазір мен жаңағы видеоға байланысты оған айналып келеміз. Бізде қанша уақыт қалды? Уақыт қанша қалды бізде? Енді визуал құндылық арттыратын кеңестер бар. Ол енді сіздерге егер мүмкіндік беріп жатса, продюсер болып жатсаңыз, немесе автор болып жатсаңыз, слайдер деген нәрсе қатты қымбат дүние емес, бірақ оператор айтады, слайдер қолданайықшы, интервьюға слайдер қолданайықшы деп айтасыз. Сосын мүмкіндігінше жоғары сапада түсірейікші деп айтады. Өйткені ол да монтажда керек болады. Және мүмкіндік болса, сұхбатты бірнеше камерада түсірген дұрыс болады. Сонда сіз бірнеше ракурстан аласыз, ол кесуге де жақсы, және қазір адамдар ұзақ нәрсеге қарап отырғысы келмейді, сондықтан кадрларын алмасу үшін. Бұл сіздің визуал құндылығын арттырады, адам көріп отырған кезде мынаның артында бір үлкен жұмыс тұрғанын адамдар сезінеді. Мысалға міне мынау слайдермен түсірілген дүниелер. Слайдер деген рельс ол қымбат. Рельс ол қымбат. Слайдер деген осы 1 метр қада болады, немесе жарты метр болады, 2 метр болады. Соны мындай нәрсеге қояды да, үстіне камераны қояды да, бүйтіп бір оператор соны қозғалтып отырады. Егер ақша жақсы болса, ол робот оператор нелері бар, камералар бар, өзі қозғала береді. Мысалға, мынандай нәрсені, мынандай интервьюді көру қызығырақ, қатып қалған интервьюдан көру. Бұл және эмоцияға да жақсы әсер етеді. Доли деген ол андай не, ол кәдімгі рельс ол. Ол киноға қолданады, ол өте қымбат, оны алып жүру де қиын.
мына слайдерді ішкі сумкаға салып алып жүре береді. Бұнымен тек қана интервью емес, жаңағыдай биролдарды да түсіруге болады. Иә, Ронимен жақсы кадрлар шығады. Ронин енді ол қимыл қозғалыс үшін, иә, қимыл қозғалыс үшін. Ал Ронинді ұстап алып сұхбат қойып бүйтіп тұруға келіңкіремейді, сондықтан слайдер неге жақсы. Неге мен жоғары качествода түсірген жақсы деп отырмын? Мысалға, zoom in деген әдіс бар. Адамды түсіргеннен кейін, сіздер байқасаңыздар, кейде камера адамға жақындайды былай. Білесіздер ма? Камера жақындайды. Бұл эмоционалды сәттерде бір жақсы әсер береді. Сіз ол адамға қарай жақындап жатырсыз. Ол жылап отыруы мүмкін, ол бір қайғылы кезде еске алып отыруы мүмкін. Енді зум жасаудың 3 әдісі бар. Бірінші ол кәдімгі механикалық зум, слайдер арқылы немесе доли арқылы камера өзі жақындайды адамға. Екінші объективтік, оптикалық зум, ол камераның өзінде, көбінесе телевизиялық камераларда болады, оператор өзі жақындатады зум тұрып алып, иә. Үшіншісі ол монтаждағы зум. Мына жерде мен монтаждағы зумды көрсетіп отырмын, міне. Монтажда үлкен неге ракурста түсірілгеннен кейін, соны монтажда тартасыз. Сол кезде анау не құрып кетпеу үшін, пиксельдер құрып кетпеу үшін жоғары сапада түсірілсе, мына жерге дейін апара аласыз, ақырындап соны монтажда несін қойып. Қазір уақыт болса, оны да мына жақта көрсетемін. Мен келсіз өтіп жатырмын да. Енді мына жердегі визуал өнердегі басты қағида айтпа, көрсет деп айттық. Сондықтан B-roll деген нәрсе бар. B-rollда міндетті түрде мысалы түсіруге барған кезде адресный план түсіріп алыңыз. Фильм болғаннан кейін адресный планды кішкене креативті түрде түсіруге тапсырма беріңіз. Тек қана былай ала салу емес, аспаннан түсіру, немесе аспанға көтеру, панорамамен әкелу, анда диагональ панорама деген нәрсе бар. Жаңағыдай зум жасау деген сияқты бір сіз түсіріп жатқан объектінің маңайына жақсылап тұрып B-roll алып алу керек. Сосын signage shot деген бар, ол сол мекеменің жаңағы маңдайшасын кәдімгідей жақсылап кадрға алу керек. Үшінші action shots, бұл қимыл қозғалыс үстінде алу керек. Бір адамды, мысалы профессор түсірсеңіз, оны кәдімгідей жұмыс істеп отырған жерінен түсіру керек. Жаңағыдай источник түсірсеңіз, оның көлік жөндеп жатқанын міндетті түрде алу керек. Бір кенішін түсірсеңіз, оның көмір қазып жатқан жерін міндетті түрде алу керек, соған қол жеткізу керек. Онсыз сіздің негізінде ешқандай құндылығы болмайды. Және мынандай бір техника бар, бұны мен сіздерге көрсете салайын. Бұл да өте қарапайым техника болғанмен, дерек фильмдерде өте бір визуалды құндылығын арттырады. Мысалы мына жерде жаңағы көмір кен туралы әңгіме айтып жатыр да. Адамның түрін көрсетпей, бірақ сол адам екеніне бір намек беретін тәсілдер бар. Мысалға Арнольд Шварценеггер туралы фильм көрсеңіздер, соны жақсы пайдаланған. Бізде мысалы былай пайдаланғанбыз бір. Кім деген Серікзат Дүйсенғазин деген ағамыздың ұлы қайтыс болды, 16 жастағы, қазір өмірде жоқ, бірақ өте мықты жігіт болған. Оның былай видеоларда көп сақталған жоқ, өте қысқа өмір сүргеннен кейін. Сол үшін біз көрерменге эмоция беру мақсатында бір соған ұқсас, әке-шешесінің рұқсатымен ұқсас актерді тауып алдық та, бірақ мынандай видеолар жасадық мысалға. Өзі робототехникамен айналысқан бала ғой. Алихан 7-ші сыныптан бастап робототехника сабаққа ерекше көңіл аударғанын байқай бастадым сабақ кезінде. Содан бір күні Алиханға айтам, Алихан қасына бір жолдас алып, екеуіңіз бірігіп ғылыми жоба жазуды ойластырып көріңіздер. Ронин.
өзі, Әлиханның өзі. Бұл да енді амалсыздықтан деп айтсақ та болатын шығар, жасалатын бір әдістер. Одан кейін метафоралық түсірілімдер болады. Мысалға, тағайдайық, бір баласынан айырылған болса, мысалға, бос әткеншекті көрсету, ол да арнайы түсірілім яратады. Сіз оған арнайы план құрасыз, мына жерге біз бос әткеншекті көрсетейік, немесе жаңағы, мысалға, Навальный деген фильм бар, сол Навальный фильмде басында әйел екеуі барып, бір пониға есекке не береді да, кейін ол қамалып кеткеннен кейін соған бір әсерін, эмоционал әсерін үшін әйелін өзін ғана, жалғыз өзін апарады сол жерге. Ол өмірде ол болып жатқан жоқ, бірақ постановка ол. Және ол өтірік емес. Әйелі сол жерге барып, жалғыз өзі енді жаңағы есекке не беріп тұрған кезде біз ана бұрынғы кезі ойымызға оралып, бізде эмоциялық тұрғыда үлкен бір не толқыныс туады. Сол сияқты мына жерде біз мысалы Әлиханның досымен де жасадық мысалға. Ол жайында көп ойлаймын. Бізде жарыстан келе жатқан кезде оның әкесімен бірге машинасында келе жатқанбыз. Сол кезде дәл менің үйімнің қарама-қарсы шетінде көрші тағы бір үй болатын. Оның әкесі айтқан болатын, сол үйден Әлиханға біз болашақта пәтер алып қойдық. Саған бірге көрші болып тұрады. Өскен кезде бір-біріңді терезеден көре алатындай боласыңдар деді. Қазіргі кезде мектепке шығатын кезде алдымда тұрып, сол үйге қараймын, әлі есіме үнемі түсіп. Осындай арнайы бір түсірілімдер жасауға болады. Және оны жасау керек негізі. Сосын соңғы бір нәрсе, жаңа айттық қой, видеоларды пайдалану керек дедік қой. Соның үшін мысалға фотоларды пайдалану әдісі бар. Ол да мен кейін кезде өзіме бір ашқан қызық нәрсе. Мысалға адам жаңа қойлы ауылда өмірге келді, мысалға анасының бір фотосы бар. Сіз одан қалай бір блог видео жасауға болады. Сол кезде мынандай нәрсе ұсынады. Мысалы фото, я? Бұдан былай шығарған кезде бірақ фото, бірақ кадр ала аласыз, я? Енді оны мен өзім істедім, мысалы мынандай қылып. Сол жердің якобы аудиосын қостым, баланы жылап тұрғаны қостым, музыка қостық, зум жібердік міне. Ау? Мен өзім қойлы ауылда өмірге келгем, анам машинасына малбақ деген сияқты осы жерде не кете беруі мүмкін. Есесіне сіз мына жерден кәдімгідей бір видео секілді контент аласыз. Бір фотодан. Яғни бұл жерде сондай environment, сондай қоршаған ортаның жасанды дыбысын пайдалануға болады. Адамдардың дыбысын, мысалға ақш-та кейбір дерек фильмдерде бір баскетболдың, залдардың мысалы суреттерін береді да, жаңағы шын ойнап жатқан дауысты береді. Сол кезде сіздің миыңызда бір сурет, бәрібір бейне тұрады. Сурет емес, бейне атмосфера пайда болады. Бұл да бір креативті кеңес. Енді біз монтаж кезеңіне келіп, түсірілімдер аяқталды ғой, енді монтажға келеміз. Монтажда сіздерге сұрақ. Пост-продакшнның бір алтын ережесі бар. Ол қандай деп ойлайсыздар? Мына жерде негізі соған подсказка бар. Монтаж басталды ғой, пост-продакшн басталған кезде. Немесе түсірілім кезінде уже. Түсірілген бейнематериалдарды бірнеше устройствода сақтап. Өте дұрыс. Бэкап дейді. Бұл міндетті түрде істелуі нәрсе. Түсірген нәрсеңізді компьютерге, хардқа да сақтап алу керек. Және интернетке де жүктеп қойса болады, егер хат үлкен болмаса. Бұл осыдан басталады негізі. Одан кейін кодировка. Кодировкада көп адам былай underestimate дейді ғой, дұрыс бағаламайды. Кодировка өте күшті құрал негізі. Қазір енді андай нелер бар, сізде телеграм боттар бар, аудионы мәтінге айналдыратын. Ол сіздің жұмысыңызды жеңілдетеді. Бірақ мен бәрібір қазірде дейін бұрынғы ескі әдіске жүгінем, жаңағы ненің бәрін міндетті түрде тыңдаймын өзім қайтадан. Оны тыңдаймын да жазам.
керек жерлерін тайм кодтарын қойып, андай алмайын ғой деген жерін жазбаймын, бірақ аламау деген жердің бәрін тайм кодтарын жазып отырып, қай жерде қандай эмоция беріледі бәріне дейін қағазға түсіріп жазамын. Сол кезде мен ойымда жаңағы не туа бастайды, сценарий туа бастайды. Мынаны басына жіберемін, мынаны соңына жіберемін, мына ақпаратты қазір жасыра тұрамын да артына қарай ашам деген сияқты нәрсе менің ойымда туа бастайды. Кейін қарасам, үлкен жаңағы документалистердің өздері осы кеңес береді екен. Жаңағыдай кодировка жасау, олар айтады, самолетта мен сол кодировканы қарап отырып ойланамын дейді да, машинада кетіп бара жатқан кезде құлағыма аудиосын тыңдап жүремін, интервьюларын дейді. Мен де былай шамамен сондай нәрселер кейде телефонына көшіріп аламын, әлсіз андай өте не сапасыз нұсқасын көшіріп аламын, орын алмайтын. Сосын көлікте кетіп бара жатқанда, ұшақта ұшып бара жатқан кезде тыңдап, содан бір ойлар келеді. Сондықтан кодировка ол әшейін бір механикалық емес, бұл шығармашылық процесс. Одан кейін сценарийге енді қазір негізі уақыт жетпей қалып тағы да, бірақ ол жөнінде мен біраз нәрсе дайындағам. Егер жеке уақытта келіп кеңес аламын десеңіздер, сценарий бойынша кішкене өзім білгенімді айтып бере аламын. Сосын енді монтаж, одан кейін музыка, дыбыс, бұлардың әрқайсысына байланысты нелер бар, кеңестер бар. Мысалы қазір бір видеоны көріп жүрейік. Мен өзім туып өскен жерім осы жер. Осы мектепте 35 жыл қызмет атқардым, демеушілік топтарының байланысында. Мақат Исекиевтің фильмі. Енді екінші нұсқаны қараңыздар. Тура сол нәрсе. Қазір айтасыздар. Мен өзім туып өскен жерім осы жер. Осы мектепте 35 жыл қызмет атқардым, демеушілік топтарының байланысында. Үлгілі ұстаз атағымыз бар. Ал енді қайсы ұнады сіздерге? Бірінші ұнады ма? Бұл тағы айтамын, бұл енді талғамға байланысты әркім әртүрлі бола беруі мүмкін, бірақ екіншісі ол кәсіби екені көрініп тұр. Біріншісінде ол жерде бірден музыка шыққан кезде ол әуесқой жасалған дүние секілді әсер береді. Дыбыс бұл сапаның, айттым ғой, сапаның көрсеткіші. Музыка қоя салу кез келген адамның қолынан келеді. Ал сол жердегі атмосфераны беру ол деректі фильмнің негізгі құндылықтарының бірі. Сондықтан таңның дауысы, қарғалардың пытырлатып ұшқаны, әтештің арқылы шырылдап жатқаны бұл музыкаға бергісіз нәрсе. Сондықтан деректі фильмде жаңағыдай музыкаға жүгінуге бастала салған кезде музыкадан бастау, әр нәрсенің бәрі музыкамен батырлата беру деген нәрседен қашыңыздар. Сол кезде сіздің дүниеңіз өзі автомат түрде келесі бір сатыға өтеді. Дыбыс деген нәрсеге, шынайы табиғи дыбыс деген нәрсеге көбірек мән беру керек. Менде қазір неше уақытқа дейін аяқтай аламын? Біз кеш бастадық, 15 минут кеш бастадық қой, Ау? Жоқ, мен 1,5 сағатқа жетпей қалдым ол. 15 минут, онда мен бітіре салайыншы, сіздерге. Шаршаған жоқсыздар ма? Енді сценарий деген әдейі соңына қалдырдым, уақыт жетпей қалған жағдайда, бірақ сценарий дегенде деректі фильмге, сценарий көркем фильм сияқты толық бастан аяқ жазылмайды, бірақ сценарий жоспары құрылады. Ол өзіңіздің еркіңіз. Кейбіреулердікі жоспары тереңірек болады, кейбіреулердікі былай түсірілімнен кейін кейбір нәрселер анықталып жатады. Сондықтан бірақ мұқият дайындалып жасау керек. Сондықтан мынандай бір нәрселерді мен сіздерге
айтып кеткім келеді. Бұл негізі көркем фильмнің элементтері, бірақ осыны дерек фильмге қолданған кезде сізде жаңағы сторителлинг дұрыс болады және эмоция дұрыс болады. Бұл драматургия құралдары. Бұл қандай, бұл әдебиет болса да, жай жаңағы майбиографияда қолданатын стористарда да болса да, осы нәрселерді қолдансаңыз, бұл жаңа деңгейге көтереді. Ол біріншіден міндетті түрде кейіпкер болу керек. Сіздің айтып отқан әңгімеңіздің бас кейіпкері болу керек. Оны протагонист деп айтамыз. Ол бас кейіпкер міндетті түрде жақсы, керемет, супер, мінсіз болу шарт емес, бірақ біз оған жанымыз ашитындай болу керек. Өйткені мына сторидің кез келген бір айтылатын әңгіменің алтын қазығы make me care деген ережеден тұрады. Мені мындай жан ашытшы өзіңе. Аяу емес. Менімен бірге осы мақсатқа жетуге болшы маған деген сөз ғой. Мысалға ол бір қарапайым жігіт болуы мүмкін, кейіпкер. Мысалға мүгедек адам болуы мүмкін, спортшы болуы мүмкін, бала болуы мүмкін, немесе жүгіретін адам болуы мүмкін. Оның алдына қойған мақсаты, оның бір кедергілері, оның бір жан жаралары сізді өзімен байлайды. Бір ортақ нәрсе табасыз да, сіз соны жақсы көресіз. Оның мақсатына жетуіне болсасыз. Енді ол үшін мақсат деген нәрсе маңызды. Және айтып отқан әңгімеңіздегі кейіпкердің нақты бір мақсаты болу керек. Жігіттің мақсаты қыз болуы мүмкін, жаңағы мүгедек кісінің мақсаты емделу болуы мүмкін. Суға жүретін мақсаты жаңағы кубокты алу болуы мүмкін. Жаңағы жүгіретін адам мақсаты бір ұзақ жолды басып өту болуы мүмкін деген сияқты нақты бір мақсат болады. Сол кезде сіз ол мақсатқа енді қалай жетер екен деген сұрақ сізде автоматты түрде пайда болады. Яғни сіз әңгімеңізді айтып бастадыңыз. Ары қарай оның соңы сізге қызық бола бастайды. Бірақ ол бірден ала қалса, бірден емделе қалса, бірден қосыла қалса сізге қызық емес, енді оның алдында конфликт деген нәрсе туады. Не үшін кедергі? Мына бір керемет бір байкер жігіт ортада кедергі. Ана қызы сол алғысы келеді. Немесе ақша табу керек. Емделу үшін үлкен мөлшерде ақша табу керек. Ол ондай ақша жоқ. Оны қайдан алады? Немесе допингпен ұсталуы мүмкін. Немесе енді кеткен кезде бір жала жабылып түрмеге қамалуы мүмкін. Енді оның мақсаты өзгерген жоқ, бірақ та ортадағы бір сол мақсатқа жету жолындағы бір стратегия өзгерді, яғни ол ақталып шығу керек енді. Біз енді ары қарай ол нәрсеге ене бастаймыз. Немесе бір Аспан балалары деген Иранның фильмі бар. Баланың аяқ киімі жоқ мысалы. Әшейін қарапайым аяқ киімнің өзі де кедергі болуы мүмкін. Сондықтан кедергі деген мақсат деген нәрсе міндетті түрде үлкен болу шарт емес, бірақ ол адами болу керек та. Және оны сіз әдемілеп айта алуыңыз керек. Сол кезде кез келген оқиға адамды өзіне ұстайды. Енді бұлар бір белгілі бір құрылымдық негізде жүзеге асады. Кез келген оқиғаның басы, ортасы, аяғы болу керек. Кейде біз бір әңгімелерді немесе бір оқиғаларды, фильмдерді көрген кезде, не басы бар, аяғы жоқ деп. Адам қазақтың сөзі бар, басы бар, аяғы жоқ дейді. Онда қазақ басы бар, аяғы бар, ортасы бар дүниені дұрыс әңгіме деп санаған. Басы бар, аяғы жоқ әңгіме айтқан адамның ол әңгімесі қызық болмайды. Мағына мен айтқандай, бір адамдардың әңгімесі қызық болмайды себебі оларда осындай структура болмайды. Бұл структура сосын бір неге құрылу керек, бір пропорцияда құрылу керек. Басы қатты созылып кетпеу керек. Кейбіреулердің басы ортасына дейін созылады да, аяғы болмай қалады. Басы, мысалға, өзі 90 минут болса, мысалға соның бір 20-30 минутында кіріспе, ол кім, оның мақсаты қандай кедергі, оның жолында деген нәрсе, оның антагонист қарсыласы кім деген сияқты, әлсіздігі не, оның мықтылығы қандай деген сияқты нәрселер таныстырылу керек. Одан кейін екінші конфликтпен, үлкен конфликт кездескен кезде, ол екінші актіде сол конфликттерді жеңеді. Ал ұсталды, түрмеге қамалды, енді ақталу керек. Ақталу үшін сол жерде куәгер табу керек. Куәгер табайын десе, куәгер аларға ақша беріп қойған. Енді оған ақша берген дәлелдеу деген сияқты бір кедергі артынан бір кедергі кездесе береді. Сонымен күресіп, соңында жеңіп, ол шығады, шыққаннан кейін ақасы түрмеде жатқан кезде дайындалған екен жаңағы неген бәріне. Сөйтті барады да, неге барады да, жарысқа барып жеңген. Немесе міндетті емес жеңуі жарысқа барамай қалады, есесіне бұл өміріне үлкен бір сабақ алып, бір ішкі бір несі қанағаттанып сонда аяқталады. Оқиға бір өзінің шешімін табады.
міне осындай структураға құрылу керек құрылым. Енді кейбір құралдар бар. Мысалға Навальный деген фильм бар. Навальный көрдіңіздер ма? Навальный деген фильм биыл Оскар алды, деректі фильм. Сол қалай басталады? Ол Навальныйдың уланғанын айтады. Бұны улағаннан кейін Германияға кетіп қап, енді Ресейге бара жатқан, қайтадан Ресейге ортада бір 3-4 айлық үзілістен кейін ортада үлкен мәселелер болған. Бұл енді Ресей билігінің нөмір бірінші жауы, бірақ Ресейге қайтып бара жатыр. Мен өз отаныма оралуым керек деген немен самолетке мініп. Бұл негізі оқиғаның басы емес, аяғы да емес. Бір жерден алды да бізге берді, яғни бізді ілді, бізге қармақ тастады. Ары қарай біз не болады екен, ол қалай уланды деген көптеген сұрақтардың жетегінде ана фильмді соңына дейін көреміз. Біз бұны аяғынан басталасы, ортасынан басталуы мүмкін. Анау бір фильм бар ғой, кім ойнайтын? Брэдли Купер ойнайды, ана бір дәрі ішкен кезде не болып кететін, суперспособный болып кететін. Сол мысалға құлайын деп тұрған жерінен басталады да, неден өзін биік қабаттан құлайып тұрған басылады да, ары қарай оқиға басына қарай. Онда енді ол мысалдар өте көп. Бұны хук деп айтады. Яғни хук болмай бірден біз бастасаңыз, адамдарға ол қызық болмауы мүмкін. Мысалға Social Dilemma деген фильм бар, социальная дилемма деген, Netflix шыққан, оны көруге кеңес беремін. Бұл мына біздің қазір әлеуметтік желілер туралы. Сол жерде бір Facebook'тың қызметкерінің әңгімесінен басталады. Мен көп жылдар бойы істеп, өзімнің қате жұмыс істеп жүргенімді түсіндім дейді. Сөйтіп презентация дайындадым. Осыны әріптестеріме айтуым керек. Біз бәріміз осыған қарсы жұмыс істеуіміз керек деп, содан бастайды да. Содан кейін барып, ол шешімге қалай келгенін басқа эксперттер беріп, ана презентацияны соңына дейін бірақ созады. Соңында барып ол айтады, мен презентация бердім, бәрі вау деді, бүкіл Google, Instagram, бәрі, біз деген адами кейбір нәрселерге қарсы жұмыс істеп жатыр екенбіз, адамдарды біз өзіміздің өнер табысымызбен оларды байлап жатыр екенбіз деп бәрі фидбэк берді да, бірақ 2 күннен кейін түк болмағандай қайтадан бұрынғы өміріне қайтып келді дейді да, мысалға. Соның ана жігіттің мысалға сол сөз басы бізге хук болды. Ары қарай біз көрдік, не болады екен, ол презентацияны қалай береді екен деген сияқты. Енді raising stakes деген бір нәрсе бар. Ол тәуекелді көтеру. Мына жерде мен итті қойыппын, нені қойыппын? Мысалға, соғыс фильмдер не үшін біз көреміз, немесе қылмыстық фильмдер не үшін көреміз? Бұл жерде тәуекелде өмір тұрады. Яғни, адам егер бір нәрсеге жетпей қалса, мақсатқа жетпей қалса, не болады деген да? Ол біздің мақсаттың құнын арттырады. Егер жаңағы не деген фильм бар, одержимость деген фильм бар, барабанщик туралы. Сол жерде айтады, сен Нью-Йорктың аудиториясының алдына шығайын деп тұрсың дейді да. Бұл жерден сен қателессең, енді өмір бақи сен бұл мәдени орта, музыкалық орта сені қабылдамайды дейді. Яғни бұл тек қана сахнаға шығып бара жатқан жоқ. Ол арманын орындауға кетіп бара жатыр. Бірақ екі жол бар. Арман не орындалып керемет, атаққа ие болады. Ал былай ештеңе болмай қалды деген орта жол жоқ, немесе мүлде жоқ түсіп кетеді. Стейк, яғни тәуекел көтеріліп жатыр, жаңағыдай бір нәрсені істемесең түрмеге түсесің деген сияқты. Мына жерден өтуің керек. Мысалға сен жұмыстан мысалға үйге 6-та баруың керек, мысалға, мақсатың үйге 6-та жету керек. Ал егер үйге 6-та жетпесең, сен жаңағындай бір нәрсеге ұрынатын болсаң, онда стейк көтеріледі. Түсіндіңіздер ғой? Стейк жаңағындай, егер мақсатқа жетпеген жағдайда не болады деген сұрақ қой. Егер мақсатқа жетпеген жағдайда ештеңе болмайтын болса, біз оған қатты алаңдамаймыз. Жетпей қойсын, жарайды, кім жетпей жатыр. Ал мақсатқа жете алмаған жағдайда оған үлкен бір, мысалға, ар ұяттың өзі үлкен бір стейк. Мысалға, сіз неге бардыңыз, ресторанда отырсыз, ақшаңыз жетпей қалды, ақшаңыз жетпей қалды. Не қой? Жақсы емес жағдай, Ал егер қасыңызда қызыңыз болса ше, немесе жігітіңіз болса, қызыңыз болса, жігітті төлемей. Жаман ғой, мысалы, одан ары көрдіңіз ба, стейкті көтерудің осындай тәсілдері бар. Оны бір қолданады. Енді
мына жерде мен жаңағы кімнің сөзі бар, бұны көрсетпей ақ қояйын, енді уақыт жоқ. Жаңағы шабандоз жігіт осы жерде айтып жатыр, мен кішкентай кезімде мені бәрі экраннан көрсе екен, мамам менімен мақтанса екен деп ойлайтын. Өйткені біз өте қиын күн кештік, нан алуға ақшамыз болмай қалатын еді. Сол кезде мен мама уайымдама, ертең мен жеңем, жарыста жеңем, мен атақты боламын деп мамам айтатын едім деген сияқты сөздер бар. Бұл жаңағы стейкті көтеру. Ол тек қана не емес, оның жарыста жеңе салу емес, ол жерде үлкен оның бала кездегі бар арманы тұр, стейк тұр, көрдіңіз ба? Осыны көтерген кезде бұл біздің оқиғамыздың, сториіміздің құндылығы арта түседі. Енді саспенс деген нәрсе бар. Бұны жаңа кім ұсынады? Мысалға, екі адам сөйлесіп отыр, астында бомба тұр, бір кезде бомба жарылып кетті да, оны біз де білмей қалды, олар да білмей қалды. Оның шокі 15 минут дейді, 15 секунд дейді да, мына астында бомба бар екен ғой деп. Енді біз аудиторияны таныстырып қойсақ, мына астында бомба бар. Бірақ аналар білмесе екеуі, онда біз олардың әңгімесін 15 минут бойы тыңдай аламыз дейді, анау қашан жарылады, жарылғанда не болады, кетіп қалсын, кетіп қал деп. Немесе бір ужас кинолар болады, ананың артында құбыжық отырғанын біз көреміз, ол білмейді, ол барады ана есікке кетіп баратыр. Барма ол жаққа деп тұрамыз ғой, ол барады, ол міндетті түрде ана есікке баратады да, және ол созады ол жерде, бармай тағы бір кетіп қалды деген кезде қайтадан бара жатады. Ана жерде анау дайындалып отыр, қазір ана қанын ішейін деп. Осыны саспенс деп айтады. Егер біз де білмесек, бұл да білмесе, барған кезде деп шыға қалса, ол демді сюрприз болады. Сондықтан саспенсті, міндетті түрде саспенсті көбірек пайдалану керек. Бір несіне усап кетеді, анау ішемекен деп сіз күтіп отырасыз қазір. Сосын сетап, пейофф деген нәрсе бар, ол жаңағы бізде Чеховтың мылтығы деп айтады. Мысалы, басында бір нәрсе көрсетіледі, соңында ана 128 күн деген фильм бар, сол жерде зомбилардан қашады да, сол жерде 13 жасар қыз ортасында әкесінің машинасын еркелеп айдап кетеді. Сосын әкесі ұрсады, сен неге айдап кетесің деп. Мен үйренгім келеді, бірдеңе дейді да. Кейін зомбилар қуған кезде жаңағы қыз машинаны алып, жаңағы өз рөлде отырып қашқан кезде біз таңғалмай, өйткені бізге сетап жасап қойған. Ал егер сол кезде, сол моментте ол қыз айдап кетсе, біз ой, не фантастика жүрді ғой деп айтамыз да. Бізге дайындап берді, біз және оған еще риза боламыз, басында бұл андай болып еді ғой деген сияқты ше. Соны сетап, енді егу ұру деп қойдым мен, сетап, пейофф деп айтады. Мына жерде бір соңғы видеоны көрсете салайын. Енді бұл жердегі не үшін көрсетіп жатырмын, бұл бағанағы мен айтып жатқан жігіт, бала кезден бір мамасына сондай бір қуаныш алғысы келеді бала, соңында жетті. Мына видеоны біз басқа кезде көре беруіміз мүмкін, бірақ бізге әсер етпейді. Бірақ жаңағында историяларды естігеннен кейін оның фильм толыққандай таңғы сағат 6-та тұрғаннан басталады, оның таңғы сағат 5-тен бастап жаттығады, жүгіреді. Басқа теңгелушілер жай атқа баратын болса, бұл кәдімгі белін жаттығу жасайды, жимға барады, басқа жаттығулардың түрлерін істейді, диета сақтайды. Атына мысалға басқа спортшылар атын ұрлап боқтайтын болса, бұл атына қарыз береді.
өте мұқият тыңдап дайындалады екен да өзінің мақсатына. Және плюс жаңағындай өзінің бала кездегі несі бар. Мамасы сөйлейді, мамасына көмектеседі, тамақ істеседі, екеуі ғана, мамасы екеуі ғана. Сөйтіп жүктерін жинап жарысқа кетеді. Соңында мына жерде жарыс көтерген кезде біз көрерменмен бірге қанағаттану сезімі пайда болады бізде. Және бұл жарысқа біз бара алған жоқпыз, бұл архивтен алдық, түсірілімдер онша емес, бірақ соны бана айттым ғой, бәрін қарап шығу керек, соны бүкіл жерден қарап отырып, осының неткен жерлерін алып отырып, соны бір былай соңына құрап шыққандықтан бұл бүгін берген кеңестердің былай жиынтық видеосы деп айтуға болады. Енді менің негізгі айтпақ болған нәрселерім бүгін әзірге осы. Назарларыңызға рахмет. 4 минут.